Көпір жол көлік қозғалысы үшін маңызды құрылыс нысандарының бірі. Қазір Атырау қаласында Жайық өзенін кесіп өтетін 6 автокөлік көпірі бар. Бір қатар жөндеуден өтуде. Соның бірі Балықшы жұмыскер бағытындағы көпір. Аталмыш нысанның жөндеу жұмыстары қалай өтті? Көпірдің қазіргі жағдайы қандай? Толығырақ келесі бейнесюжетте. Дәл қазір мен тұрған жер Балықшы және жұмыскер ықшам аудандарын қосатын көпір. Дәл осы көпір тамыздың 13 күні жөндеу жұмыстарына жабылып, қыркүйек айында қолданысқа берілген болатын. Жөндеу жұмыстары бір айға созылды. Көпір арқылы көлік қозғалысы 13 тамызда жабылып, 20 қыркүйекте қайта жанданды. Көпірдің жөндеу жұмыстары туралы жауапты органдар мен мердігер мекеме есеп берді. Өзіңіз көріп отырғандай Балықшы жұмыскер автокөлік көпірі 2008 жылы қолданысқа пайдалануға берілген. Осы пайдалануға берілгеннен бері бұл автокөлік көпіріне күрделі жөндеу жұмыстары, қандай да бір жөндеу жұмыстары жүргізілбеген. Бұл пайдалануға берілген уақытта салынуының өзі де бағанағы өте техникалық ауытқушылықтармен, кемшіліктермен салынған автокөлік көпірі болатын. Осыған сәйкес ағымдағы жылы жергілікті бюджеттен өздеріңізге белгілі елімізде болып отырған пандемияға байланысты ақша қаражатына сұраныс білдірген болатынбыз. Осыған байланысты қазіргі уақытта қаражат ағымдағы жылы бөлініп, сол бөлінген қаражатқа сәйкес, яғни осы елді мекенді тұрғындарының жол көлік оқиғаларының алдын алу мақсатында және де төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында осы автокөліктің жүріп тұруына қолайсыздық тудырғандықтан осы автокөлік көпіріне ағымдық жөндеу жұмыстары жүргізілген болатын. Техникалық тапсырманың негізгі түйіні көпірдің компенсаторларын ауыстыру болған. Жөндеу жұмыстары көпірдің 4 тігісінің жарамсыз болып қалған 3 тігісін қайта қалпына келтіріп, жол көлік қозғалысына кедергі келтіретін үлкенді кішілі шұңқырлар жамалды. Жалпы көпір жөндеу жұмыстарына 268 миллион теңге қаржы бөлінген. Тамыз айының 13-інде осы мостың жұмысын бастадық. 20 сентябрьде 42-де жұмысты аяқтадық. Мына бөлінген қаржысы 268 миллион. Содан біз 100 миллионға жұмысын жасадық. 168 миллионды үкіметке қайтарып бердік. Біз мына мостта, мостта деформационный шов кетіп қалған. Мост қыстың ішінде ойнамайды, ортасында балшық толып. Сол себептен мына мостты ремонтқа қойған себебі средний ремонт жасалған. 4 деформационный шовтан 3-үн біз ремонт жасадық, біреуі өз жағдайы жақсы. Ограждениесін ауыстырдық, водопроводный трубаларын тазаладық бәрінде, су жүрмеген нелердің бәрінде. Сосын ямочный жұмыстарын жасадық, тротуарды ямочный, освещениесін, кабельдерін ауыстырдық. Сондай жұмыстар, сосын асфальтный карман салып бердік. Сонымен бәрі құны 100 миллионға шықты. Жөндеу жұмыстарынан бөлек қоршаудың бүлінген элементтері қайта қалпына келтірілді. Көпір кіреберістері асфальттанып, кіреберіс жолдарындағы сыртқы жарықтанудың тозған кабельдер ауыстырылды. Еске сала кетейік, аталмыш автокөлік көпірі тамыз айының 13-інде жөндеу жұмыстарына жабылып, 20 қыркүйекте қолданысқа қайта берілген болатын. Равиль Ашығали, Алихан Хайдар, жаңалық қызметі.